Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Түркістан облысында ауыл тұрғыны оққа ұшты. Шардара ауданына қарасты Достық ауылында қауын еккен бағбандар жеміске таласып бір-біріне қару кезенген. Егістік басындағы осы оқыс жағдай кезінде тағы екі адам жарақат алып ауруханаға түсті. Кісі өлтіру дерегі бойынша полиция екі күдіктіні тұтқындады. Оның бірінен аңшы мылтығы тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Қазіргі таңда екі адам қамауға алынды. Осы қылмысқа қатысы бар күдікпен тергеу, сотқа дейін тергеу амалдарын Түркістан облысының ішкі істер департаментінің тергеу басқармасы жүргізіп жатыр. Сол кісілер мән-жайын анықтайды тергеу барысында. Таразда заңсыз сақталған қару-жарақтарды қабылдау шарасы аяқталды. Биыл облысқа бұл жұмысқа 11 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп, толық игерілген. Акция барысында 123 өтініш тіркелді. Жергілікті тұрғындар полицейлерге 6 айда 204 қару мен 13600 дана оқ өткізген. Тапсырылған әр қаруға техникалық жағдайына қарай 20 мыңнан 240 мың теңгеге дейін сыйақы төленді. Оның көлемін арнайы комиссия белгіледі. Ал заңсыз қаруды өз еркімен өткізген тұлғалар заң алдындағы жауапкершіліктен босатылды. Қарудың, яғни, жағдайына қарап, экспертиза жүргізеді, жағдайына қарап, бағаланады. Жылдан жылға қару бірліктері өткізілген азайып жатыр. Бұрындары көп болатын. 3-4 жыл шамасында өткізілуде акция. Қазіргі таңда ақша бөлінген ақша таусылуына байланысты тоқталды. Жапонияның Хоккайдо аралындағы зілзала салдарынан қаза тапқандардың саны 27-ге жетті. Тағы 13 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Қазір апат аймағында 40 мыңға жуық маман жұмыс істеп жатыр. Іздестіру құтқару операциясына 75 тікұшақ жұмылдырылған. Естеріңізге сала кетейік, сәрсенбі күні аралда жойқын зілзала болды. Атсума ауылында жер сілкінісінің күші 7 балға жетіп, лай көшкіні жүрген. Ирактың Басра қаласындағы ереуілдер кезінде екі адам қаза тапты. 10 шақтысы түрлі деңгейде жарақат алған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша шеруге қатысқандар 4 президент сарайының бірін өртеп жіберген. Наразы топты тарату үшін полицейлер көзді жасаурататын газ бен қару қолданған. Айта кетейік, Басрадағы тәртіпсіздіктер дүйсенбіде басталды. Ереуілшілер биліктен елде кең етек жайған жұмыссыздық пен жемқорлықты жойып, елді мекендерді су және жарықпен қамтамасыз етуін талап етіп отыр. Бұған дейін ашынған халық бірнеше мәрте үкіметті ғимараттарға от қойған. Осыдан кейін жергілікті билік арнайы комиссия құрып, электр желісі мен су құбыры жүйесін жөндеу үшін 17 миллион доллар бөлуге уәде етті. Сонымен қатар жақын арада провинцияда 10 мың жұмыс орны ашылатын болды. Еуроодақ дипломатиясының жетекшісі Федерика Могерини, Сербия президенті Александр Вучич және Косово басшысы Хачим Тачимен екіжақты кездесулер өткізді. Онда шекара мәселесі талқыланған жоқ, Белград және Приштина арасында қатынастарды реттеуге бағытталған үш жақты келіссөздер өтпей қалды. Федерика Могерини енді Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясындағы министрлер апталығы қарсаңында Сербия мен Косово арасында реттеу бойынша жаңа келіссөз ұйымдастырмақ. Ол күн тәртібінде болған бүкіл мәселе бойынша келіссөздердің бірнеше кезеңін өткіздім. Әлі де қиындықтар бар дегенмен екі президенттің осы істі жалғастыруға ниетті екеніне және алдағы айларда қатынастарын толық реттейтін келісімге жететініне сенем деп мәлімдеді. Еліміздің жасыл қалаларының бірі саналған Павлодар шаһары бұл мәртебесінен айырылғандай. Соңғы жылдары облыс орталығында ағаштар аяусыз оталып жатыр. Бұған түрлі себеп бар. Айталық жасыл желектің бір бөлігі қурап қалған, оның үстіне жергілікті билік атқарған көгалдандыру жұмыстары да мардымсыз. Мәселеге әріптесім Ақмарал Есімханова үңіліп көрді. Бұл 50 жылдық тарихы бар Варушин паркі. Жарты ғасыр бұрын осы жерде ағаштың 10-нан астам түрі өсіп, ну орман болыпты. Бүгінгі жағдайы аянышты. Ішің ауырады енді әрине. Қайдан келген өзімде таңғалық білем, бір екі шайдай болмап едім. Ауырып бәлінсе де жатқан.
ішім қатты ауырады. Неден болған екен? Бұл ағаштың жасы шамамен 20-дан асады. Ал 5 жыл бұрын бұл Ворошин саябағында қайың, терек, алма ағаштарының жүздеген түрі жайқалып өсіп тұрған. Өкінішке қарай соңғы жылдары ағаштар жаппай оталып жатыр. Салдарынан экожүйенің тепе-теңдігі бұзылып, бұл аумақ батпаққа айналуда. Кесу шаралардан кейін саябақ аумағында жаз бойы су тұрып қалған. Жиналған су маңдағы үйлердің жер төрлеріне кіру де ғажап емес. Зауыттар шығаратын зиянды қалдықтардан қорғайтын да осы жасыл желек. Эта система была сбалансирована. Ағаштар оталғандықтан жер асты сулары көтеріліп кетті. Өсімдіктер табиғи сүзгі немесе сорғы қызметін атқарған. Енді топырақ қышқылданып, сәйкесінше ауаның ылғалдылығы жоғалды. Экологиялық тұрғыдан қауіп төніп тұр деуге болады. Бұлай жалғаса берсе су көтеріле береді. Мәселен, екінші Павлодар шағын ауданы судың астында қалды. Сол себепті Павлодардың ағаш қорын шұғыл сауықтыру қажет. Өңірде 20-ға жуық ағаш түрін өсіретін тәлімбақ бар. Яғни ресурс жеткілікті. Жыл сайын ағаш отырғызуға 2,5 мыңнан астам өскін әзірленеді. Ғылыми қолдаудың жоқтығы ғана қол байлау. Еліміз әшен әзік баласы қылды. Оған оқып 10 жылға жақын ол өседі. Бірінші 5 жылда, мені тұрғандар, мені 5 жылдықтар, мені кішкентай, мені. Сосын сұқыптап суға алғамыз, сосын оған неше түрлі витаминдерімді құямыз, оны өсіреміз. 2018 жыл Ертіс өңірінде экология жылы болып жарияланды. Алдағы уақытта Павлодар қаласының айналасында 800 гектарлық жасыл белдеу құрылады. Десе де бұл бағыттағы жұмыс кешеуілдеген. Себебі бізде орман тұқымбағы болған жоқ. Орман тұқымбағы бұл екпе материалдарды отырғызатын жер. Бұл жалпы біздің облыста тек Ертіс орманы мен Баянауыл ауданында ғана бар. Біздің қалған аудандарда ондай орман тұқымбағы жоқ, сол себепті бізде жұмыс кішкене кешіңкіреп қалды. Енді міне биылдан бастап қолға алдық. Қазір болашақта облыстық әкімдік бұны қолдайды деп отырмыз. Бір жылға шақталған орман тұқымбағы жобасын жүзеге асыруға 236 миллион теңге бөлінген. Екпе материалдары дайын болған соң жасыл белдеу құру жұмыстары басталады. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар. Баланы тәрбиелеймін десең, ең алдымен өзіңді тәрбиеле. 21-ші ғасырдағы қазақстандық атана өз балаңа үлгі бол. Республикалық атаналар конференциясында осындай пікір айтылды. Іс-шара бүгін Алматының барлық мектептерінде өтті. Республикалық конференцияда баланың ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету, отбасылық құндылықтарды нығайту сынды өзекті тақырыптар талқыланды. Сосын баланың мектепке бейімделуіне атсалысып, оның өзіне сенімді болып өсу үшін дұрыс тәрбие беру жайы айтылды. Конференция кезінде ата-аналар арнайы сауалнамаға жауап берді. Бұл сауалнама арқылы ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынастың қандай деңгейде екендігін білуге болады, дейді мамандар. Жалпы биыл қалада 240 мыңнан астам оқушы партаға отырды, соның ішінде 25 мыңнан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын алғаш рет аттады. Мұғалім, ата-ана және оқушы тығыз қарым-қатынаста болмай, біз оқушының сапасын жоғары дәрежеге көтере алмаймыз. Жаңағы білім тәрбиесіз берілмейді. Яғни бірінші орында тәрбие тұрады. Баланы әкеп тұстап, тек қана мектепке тапсыру міндет емес. Отбасымызбен келіп, жиналыстарына қатысып, сауалнамаларын толтырып, психологтармен, жаңағы соцпедагогтармен отбасылық жағдайдың бәрін талдап тұрамыз. Жиналыстардан үнемі қалмаймыз. Мектептің ішіне көп көмегімізді аямаймыз. Жамбыл облысында бүлдіршіндерді балабақшаға қою жыл соңына дейін автоматтандырылған жүйеге көшеді. Бұл қызмет түрімен Тараз қаласындағы мектепке дейінгі білім беретін 111 мекеме түгелдей қамтылады. Ол үшін қалалық бюджеттен 30 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бағдарлама іске қосылғаннан кейін әрбір ата-ана электронды қолтаңба алып, балаға тиесілі мәліметтерді толтырып, өз телефон нөмірі мен электронды поштасын қалдыруы тиіс. Көрсетілген электронды поштаға және телефон нөміріне кезектің келгендігі туралы хабарлама жіберіледі. Бұл ата-анаға да білім беру ұйымдары ішінде тиімді. Бағдарламаны аудандарға 2019 жылы енгізу жоспарланып отыр. Қазір облыстағы 506 мектепке дейінгі ұйымдарда 54 мыңнан астам бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Тағы 9 мыңға жуық бала кезекте. Орын тапшылығын азайту мақсатында жыл соңына дейін 30 жекеменшік, 3 шағын орталық ашылады. Жаңадан салынған нысандар есебінен 3 пен 6 жастағы балаларды балабақшамен қамту көлемін 95%-ке дейін жеткізу жоспарланып отыр. 3 мыңнан астам орын ашылды, жыл соңына 2 мың орын ашылады. Осы ашылатын орындар есебінен біз 95%-ға жетеміз. Келесі жылы біз облыс бойынша тағы да 3 мың орын ашу жоспарланып отыр. Осы арқылы мемлекеттік бағдарламада көрсетілген 100%-ді қамту толықмен жеткізілетін болады.
Мерейлі отбасы ұлттық байқау мәресіне жетті. Осымен 5-ші қатарынан ұйымдастырылған сайысқа еліміздің әр өңірінен 3000-ға жуық отбасы қатысып бақ сынады. Араларынан оза шапқаны Ниязқұловтар әулеті. Отасқандарына 62 жыл болған ерлі зайыптылар 12 баласын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай өсірген. Осы күні 33 немере 20 шөбере тәрбиелеп отыр. Мерей үстен болған мерейлі отбасыны әріптесім Дастан Сейілханұлы құттықтап қайтты. Қазақстан концерт залы бүгін адамдарға лық толды. Қарағұрым жұрт көптен күткен сәтке куә болуға асығып, дәстүрлі байқауда бақ сынап жатқан жандарға қолдау көрсетіп жатты. Арасында жасы да, жасамысы да бар. Мерейлі отбасы ұлттық байқауын өткізуге мұрындық болғандар, биылғы сайысқа қатысуға ниет білдіргендер саны анағұрлым артқанын айтады. Бұл конкурста мынау отбасылық дәстүрлер, ата-анасының үлгісі, ол отбасының өмірлік философиясы, өзінің тарихын білуі, сонымен қатар балаларының жетістігі, халыққа көрсетіп жүрген үлгісі осындай критерийлерменен таңдалып алынады. Биылғы сайысқа 3000-ға жуық отбасы қатысқан. Олардың 16-сы ғана ақтық сынға жолдама алып, жарыстың бас жүлдесін қанжығалауға тырысты. Үміткерлерге жалық қаламтор арқылы дауыс беріп, үздігін таңдап, сайыс қорытындысы бойынша Ниязқұловтар әулеті өзгелерден озық шықты. Мерейлі отбасы 2018 ұлттық конкурсының лауреатын есімін жариялауыңызды сұраймыз. Жамбыл облысының Ниязқұловтар отбасы. Сыннан сүрінбей өткен Ниязқұловтар отбасына Қазақстанда құрастырылған шағын автобустың кілті табысталды. Жамбыл облысында тұратын олар осы күні жеке шаруашылықпен айналысады. Үйдің отағасы зейнетке шыққанша ұстаздық қызмет қылып шәкірт тәрбиелеген. Ал қазір ұл қыздарынан тараған немере шөберелерін бағып отыр. Отбасы құрсаңдар, ынтымақты болыңдар. Отан отбасынан құралады дейді. Семьяда ынтымақ болса, бірлік болса, ол семьяның отбасы да ұзақ өмір сүреді, ұлдары да, ұрпақтары да ұзақ өмір сүреді. Жар жеңімпаздарынан бөлек, биылғы сайыста тағы екі отбасы президенттің арнайы сыйлығына ие болды. Бұл осы жылғы байқаудың ең негізгі ерекшелігі. Ақтық мәреге дейін жеткен өзге әулеттер де сый құрметтен кенде қалмады. Оларға тұрмыстық техника сатып алу үшін 300 мың теңгелік сертификаттар берілді. Мерекелік шарада мемлекет басшысының құттықтау хат оқылды. Жыл сайынғы мерейлі отбасы ұлттық конкурсының жеңімпаздары отан сүйгіштік, еңбекқорлық, мейірімділік пен қайырымдылық сияқты құндылықтар мен өмірлік бағдарларды бойына сіңірген отбасыларының өкілдері. Бұл үрдіс жас ұрпақтың патриоттық сезімін қалыптастырып, олардың білімге ұмтылысын арттырумен қатар еңбек адамын тәрбиелеу үшін аса маңызды рухани жаңғыру бағдарламасының мәні де осында. Ауқымы жыл сайын кеңейіп жатқан мерейлі отбасы ұлттық байқауы Қазақстандағы үздік әулеттерді анықтап, оларды көпшілікке дәріптейді. Бұл отбасы құндылығын арттыруға сеп болмақ. Сондықтан игі шара келер жылы да жалғасын табады. Дастан Сейілханұлы, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астана. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының толық нұсқасын осы жексенбіде сағат 22:00-де Хабар арнасынан көре аласыздар. Ал Астанада дәстүрлі отбасылық дуатлоннан жарыс өтті. Осыдан 3 жыл бұрын бастау алған жоба сәтті жалғасын тауып, қазір ауқымды бәсекеге айналған. Биылғы шараға 40-тан астам отбасы қатысты. Олар жүгіру және вело жарыс бойынша сынға түсті. Кейін әкесі, анасы және баласының ортақ көрсеткіші бойынша жеңімпаздар анықталды. Ұйымдастырушылар бұл жарысты Астананың 20 жылдығына арнадық дейді. Дені сау отбасы, дені сау ұлт демекші. Бұл спортқа деген барлық отбасының мүшелерін тартады. Бұл жарысқа дайындалып келеді, әкелерді, шешелерді, балаларды жарысқа жүгіріп, үлкен дайындықпен келіп қатысып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, жарыс өте қызықты өтіп жатыр. 40-тан астам жанұя осында біз биыл қатысып жатыр. 3 жас ерекшелігінде 8-9, 10-11 және 12-13 жастағы. Әзірге айтарымыз осы, алдағы сағаттарда жүздескенше.